Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары, бүгінгі видеода Excel оқулығының students бүгін түсіндіріп беретін боламын. Бізде бүгін жаңадан бөлім бастаймыз. 8-ші бөлім Module 8 спорт, яғни спорт тақырыбында тапсырмалар орындайтын боламыз. Бізде бүгін 97-98 беттерді өтетін боламыз, және де видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп аламыз оқушылар. Бірінші, exercise 1, listen and repeat, тыңда және қайтала. Which of these words are similar in your language? Бұл сөздер сенің тіліңде қалай аталады дейді, я? Яғни суретке қараймыз, және тыңдауымды тыңдаймыз, және де қайталаймыз. Біріншісі ол badminton, одан кейін water polo, rugby, and football, basketball, cricket, and hockey, and tennis, swimming, and cycling. Өздерің көріп тұрғандағыдай суреттегідей спорт түрлері, я? Бұл жерде әркім өз ауызша жауап беретін болады. Және де екінші тапсырма. Exercise 2. How often do you do these sports? Tell your partner use adverbs of frequency. I never go swimming. Мен ешқашан жүзуге барған жоқпын. I usually play cricket. Мен кейде крикет ойнаймын дейді. I always go cycling. I often play basketball. Мен баскетболды жиі ойнаймын деп мысал ретінде осылай жаздым, я, оқушылар осыған ұқсатып жазсаңдар болады. Келесі бізде 98-ші бет, page 98, and бірінші жаттығу. Exercise 1. Read the title, тақырыпты оқы дейді, and the subheadings, and look at the picture, суретке қара дейді. What is the text about? Текст не туралы дейді. What is a sports school? Мектептегі спорт түрлері дегеніміз не дейді. Енді біз бұл жерде listen, read and check. Тыңда, оқы және қайтадан тексер дейді. Бұл жердегі сұрақтарға жауап бере салайық. I think the text is about a school where pupils play a lot of sports. One of the sports is swimming. Менің ойымша, бұл мектепте барлық спорт түрлері дамыған. Оның ішінде мысал келтіретін болсақ, жүзу деп жаздық, я? Бірінші жаттығудың жауабы. Келесі екінші жаттығу. Exercise 2. Read again. Қайтадан оқимыз and answer the questions. Сұрақтарға жауап береміз. Енді текстті оқимыз. Бұл жерде мұқият және де астындағы берілген 8 сұраққа жауап беруіміз керек. Бірінші. Where is the Glasgow School of Sport? The Glasgow School of Sports is in Glasgow in Scotland. Glasgow деген мектеп, спорт мектебі қайда дейді, ол яғни Шотландияда, Глазгоуда орналасқан екен. What subjects are there at school? Бұл мектепте қандай пәндер бар дейді. The subjects are math and English, science and geography. Математика, ағылшын, химия және де география пәндері бар екен. What sports can students do? Оқушылар, студенттер қандай спортпен айналысады дейді. The sports students can do are badminton, hockey, swimming, athletics and gymnastics. How many students are there in the school? Мектепте қанша оқушы бар дейді. There are 1,100 students in the school. Мектепте 1100 оқушы бар екен. What happens every year? Әр жылы не болады дейді. The students win competitions for their school and for Scotland. What do many students do when they finish school? Оқушылар мектепті аяқтаған кезде немен айналысады дейді. Become athletics. Олар атлетик болады екен. Which competitions do students take part in? They take part in the Commonwealth Games, the Youth Olympics, and the Olympics. Who has got a silver medal for swimming? Кімнің жүзуден күміс медалі бар дейді. Майкл Джеймсонның медалі бар екен. Осы жауаптарды жазып аламыз оқушылар. Келесі бізде B тапсырмасы бар екен. Find your school subjects and 5 sports in the text. Which sports can you see in the picture? 4 school subjects are maths, English, science, and geography. And the 5 sports it's badminton, hockey, swimming, athletics, and gymnastics. Келесі, I can swimming in the picture. Мен суреттен жүзуді көріп тұрмын деп жауап береміз. Келесі үшінші тапсырма. Exercise 3. Write 3 things you remember about the Glasgow School of Sport. Glasgow спорттық мектебі туралы есіңде қалған 3 нәрсені айт дейді. Яғни бұл жерде біз The Glasgow School of Sport has normal school subjects. The students also do many sports including badminton.
One student won a silver medal at the 2020 Olympics in London. Деп осылай мысал ретінде үш сөйлемді жазсақ болады. Келесі төртінші тапсырма exercise 4 answer the questions. Сұрақтарға жауап береміз. Бірінші сұрақ. Are there sports schools in your country? Сенің мектеп еліңде, сенің тұратын жеріңде спорт мектептері бар ма? Yes, there are a lot of. They are in Chimkent. Яғни әркім өзі жерде өзгертіп жазса болады. Келесі, what is your favorite sport? Сенің сүйікті мектебің қандай? Спортың қандай? My favorite sport is swimming. Менің сүйікті спортым ол жүзу деп жаздым. Мысал ретінде, өзгертсеңдер болады. Үшінші сұрақ, what are your favorite school subjects? Сенің сүйікті мектептегі пәнің қандай дейді. My favorite school subjects are maths and science. Деп жазсақ болады оқушылар. Оқушылар, осымен бүгінгі біздің сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.